Қайрат Сатыбалды ұлының ісі бойынша жүріп жатқан тергеу барысында тағы 82 миллиардтан астам теңге өндірілді. Бұл туралы бүгін президенттің қабылдауында болған антикор басшысы айтты. Сондай-ақ оның Астана маңындағы Қосшы елді мекеніндегі 942 гектар жері мемлекетке қайтарылған. Учаскелердің нарықтағы бағасы 13 миллиард теңгеден асады. Сатыбалды ұлынан бөлек Роптың да заңсыз меншігі анықталған. Сөйтіп оператордың Қарағанды мен Қостанайдағы 20 миллиард теңге болатын екі зауыты мемлекет меншігіне өтті. Жалпы 2022 жылдан бері қазынаға 1,2 триллион теңге көлемінде мүліктік активтер мен қаражат қайтарылған. Ал жемқорлық фактілеріне келер болсақ, былтыр парамен 161 түрлі деңгейдегі басшы ұсталған. Жалпы коррупцияға қатысты қозғалған қылмыстық істер саны 1700-ге жуықтап отыр.